Хатрнаасээ хөш хүмүүс хана. Вау, нап. Эй, жапшаасында. Ай кемпер. Сен не істеп жүрсің мына жерде? Бала шағаң қайда, үйің қайда, малың қайда, пенсияң қайда? Неңіз бар? Неңіз бар? Креативно жарасып тұр, әп-әдем билеп. Эй, қарағым, креатив ештеңе көріп тұрған жоқпын. Айжан Нұрмағамбетованың шашы баяғыдан аппақ. Әй, айналайын, кемпір, сен тіптен жастардан асып кеттің ғой. Ай, Байзакованы өлейін деп енді қойдыртқан кезде сен шықтың ба? Жанара, успокойся. Что с тобой? Все нормально. Молодежь танцует. Я кайфую. Кемпірлер алға. Болды. Кемпірлер алға, шалдар артқа. Эй, мына біреу кім? Вау! Абеке, есің дұрыс па сенің? Сен не істеп жүрсің? Немене шығып алғансың мына жаққа? Мен айттым ғой, сен бөлек шақырам деп. Әне кеттіңдер бол. Жандар, что с тобой? Все будут чики-чики. Я не Абеке, я Абекешка. Шық-шық-шық-шық болды, бар. Мен сені бөлек шақырам. Бар, отырыңдар орындарыңа. Немене істеп тұрсыңдар? Кет орындарыңа отырыңдар, бар. Жанар апай, жаңа сіздің анау диджей кемпірге ше айқайлап тастағаныңыз зат болды. Енді сіздің ойыңызша кемпір болдым деп немене адам үйде отыру керек пе терезеге қарап? Ей, жастармен жас болып билеп ән айтып көңілді болып жүрсе оның несі айып? Ойбай, онда сен клубқа барғанда ана әжеңнің музыкасына биле, жан жағың толған кемпірлер қолыңа таяқ ұстап ал. Жоқ, ой, керегім сықтай сықтасын. Дәулет, сөйлей берме. Одан да оқана инста жаңалықтары не болып жатыр? Дәл сол жаңалықтарды оқиын деп жатқам. Құрметті біздің көрермендер, Семей өңірінде шу тудырған Мәншүк Мәметованың ағаштан жасалған даулы ескерткіші енді Семейдегі балабақшаның аумағында тұр. Менің ойымша, бұны әдейі балабақшаға апарып қойды. Түскі уақытта балалар ұйықтамай шулап, тихий час дейді ғой. Сол кезде баланы терезеге апарады да, анаған көрдің ба, бабай келе жатыр. Ұйықта, ұйықта. Қазақтың батыр қызын бабай дегенің не? Мен емес, ол кісіні бабайға теңеген. Ол кісіні бабайға теңеген Семей қаласының әкімшілігі мүсіншілер. Онда мүсіншілерін соқыр шығар көздері. Енді көзі көретін мүсінші салмаған сияқты. Әрі қарай тағы да бір жаңалықты айтқым келеді. Отандық танымал актер Асылхан Төлепов әйгілі Конор Макгрегорды Конор Макгрегор, әрі қарай қызық болады. Күрестен кездесуге шақырыпты, қазақша күрестен. Өнер иесі ережесіз жекпе-жек жұлдызына қазақтарды танытпақ ниетте. Қазақ деп тұрғаны рас енді, бірақ жақсы, керемет, бірақ енді Макгрегор қайда, Асылхан? Әй, Асылхан онда ана Сартайдың образынан әлі шыға алмай жүрген шығар? Или баяғы депутаттық неприкосновенность дейді ғой, қол сұғылмаушылыққа әлі де сеніп жүрген сияқты. Бұл ниетің өте жақсы, бірақ қалай болса да Асылхан абайла. Әрі қарай үшінші жаңалық. Оралда полиция 60 джипті жалға алған, яғни жол таңдамайтын көлікті арендаға алған ер адамды ұстап алды. Неге? Әдетте адамдар үйленген кезде кортеж жалдап, деп көшеге класстастарымен шығады ғой. Ал бұл кісі расында ажырасқанын 60 джиппен достары болып тойлатыпты. Дұрыс жасамаған. Бірден 100 джип алу керек еді. Сол кезде бұл оригинально тойлату болатын еді. Тағы да қызық жаңалықпен бөлісейін бе сізбен? Қазақстанда 57 жасар апа алғаш рет келін атанды. Эх, қыздар, ешқашан кеш емес деп айтуға болатын шығар. Ең қызығы менің ойлап отқаным, апа неге 57-ге дейін жүрді? Бұл кісі кішкентай кезінен өзінің ұзатуын күшті өткізу үшін ақша жинады. Сөйтті де тойға Қайрат Тұрсынбек, Нұрлан бәрін шақырғысы. Ол Қайратты 30 жыл бұрын қайдан біледі ол? Ол кісі білген. Одан да қызығын айтайын ба, ол кісінің қалыңдығы, яғни күйеуі 67 жаста. Апайымыз 57. Мен ойлаймын, ол кісілер ата анасынан бөлек тұратын шығар екені. Ол енді бүкіл келіннің арманы ғой, шығып та кеткен шығар уже. Не болса да біз 67 жасар ағамызбен 57 жасар жешеге бақыт тілейміз, шеше. 12 желтоқсаннан бастап еліміздің барлық кинотеатрында «Аташка на хайпе» деген атпен жаңа комедия жарық көреді. Сол жаңа комедияда бас рөлді сомдаған актер Әбу Насыр Серіков бүгін бізде қонақта. Ханымдар мен мырзалар, Сәлем шоудың 5-ші шығарылымының қонағы Қазақстандағы ең көп киноға түскен, күлдіргенде жағыңды айырып жіберетін Әбу Насыр Серіков!
Ал, Абу Насыр, қош келдің. Абеке, бүгін мен саған еш жерде ешкімге қойылмаған керемет сұрағымнан бастағым келіп отыр. Абу Насыр, қайдан келе жатсың? Осыдан бір сағат бұрын не істедің? Мен бір сағат бұрын пробкада тұрдым, пробкада келе жатырмын. Пробкадан, кептелістен. Қайдан келе жатсың? Пробкадан сіздерге келе жатырмын. Пробкадан сәлем шоуға келе жатырмын. Мен алдын ала айтып берейін, рұқсат болса мен бірінші келіп отқан екен өзім кішкентай сәлем шоуға нем бар еді, шашуым бар еді, соны алып келем. Оны ешкім әкелмеген шығар. Қошеметтіге бірінші. Себебі күнде жұмыс істейсіздер. Соны ойлап тұрмын, сіздерге де кішкентай болса да қарындарыңыз ашып қалмасын деп үйден алғаным ғой. Үйге алып кетем мен қазір, ырым ғой. Үйге біледі ғой, алып кеткен. Абеке, шынымды айтшы, мына жұмысың бар, үйде біле ма, білмей ма? Жарайды. Абеке, шынымды айтшы, мынаны қайдан салып алдың қалтаңа? Бұны мен менің гримеркамдағы емесі. Қайда біліп қойдың? Танып тұрмын ғой мен. Мен көңілім ақ қой, мен жолымыз тәтті болсын, нанымыз көп болсын деп мен ырымдап алып келдім. Қайдан алған үй жұмысы бар шын деп. Рахмет. Ең бастысы көңіліңіз қабылдады. Иә. Абу Насыраға жалпы сіз өте ақ көңіл, көңілді, қашанда позитивте күлдіртіп, солай энергия шашып жүретін адамсыз, жастардың тілімен айтқанда қудыртқан адамсыз. Бұл образ сіздің табиғатыңыз ба, әлде бір образдан кейін қалған образ ба? Жоқ, бұл өмір болғаннан кейін, өмір қысқа болғаннан кейін адам деген көңілді жүру керек. Себебі біз енді өнер адам болғаннан кейін бәрі көп жерге барған кезде қарасаң, мен мысалы жолда кетіп бара жатқан кезде автобусқа мінсем де пойызға мені көрген кезде адамдар күледі де, сосын айтамын, Аллаға шүкір деймін, бұл да бір Алланың берген нұры ғой. Мынау қысқа өмірде қазір қай адамда болса проблема толып жатыр. Біреу ананың баласын, біреу қызы оқып жатыр, элитам. Жаңа неге банкіге қарыз соны көргенде сәл болса да 5 минут болса соны ұмытады да. Сосын мен оған қарап күліп тұрамын. Жаным алтын ұмыттың ба десем, иә ұмыттым дейді. Қандай тамаша. Бүкіл адамның мәселесін ұмытып жібереміз. Негізі Айбеке, біз жаңадан кино шықса афишадан сені іздейтін болдық. Мына кейінгі түскен фильмің «Аташка на хайпе», иә? Бұнда енді бұл киноның басқалардан ерекшелігі қалай? Шынымен хайп ұстай алдың ба? Бұл киноның ерекшелігі хайп дейді. Бізде көп қазір 30-дан 40-тан 50-ден асқаннан кейін қай жерге барсаң да мен өзім киноның астары көп адамды жұмыс қалмайды. Ол үлкен аналарымыз болсын, апкелеріміз болсын, қарындас, кім болса да өзінің танысын жұмысқа кіргізетін болды, кім болса да жаңағы білмесе де, ол рас қой, өмірде болып жатқан сол көп адамдарды біз көрдік. Үлкен ағаларымызды жұмыстан шыққаннан кейін бір жерде сокращение болып жатыр, өздеріңіз де оны көріп жүрген шығарсыздар. Сол кино соған арналған. Себебі мен ойлаймын, көріп отқан көрермендер, үлкен ағаларымыз жұмыс іздеп келген кезде сол қол үшін берсе екен деп, бұл имандылыққа шақыратын, жақсылыққа шақыратын кино. Ол жерде менің хайп дегенде мен бір хайп болып жаңағы, ол жердегі мен рөлім болған, мен ол жердегі мен образым, ол мен емеспін. Сондықтан да бұл киноның астары осы өмірге келген кезде біріміз алақан салып, қолымыздан келгенше жұмыс тауып беріп, қолымыздан келгенше жаңағы демеп жіберген, сондай болса екен деген оймен түсірілген кино. Енді қазақта айтады ғой, үлкенге сәлем бер, өзіңде қартаясың. Иә, дұрыс айтасыз. Соның жауабы ғой деймін. Соның жауабы. Иә, киноның жалпы трейлерін көрдік. Сол жерде енді ол хайпқа жақындап жүрген атаның өзі біраз бір қиындықтардан кейін хайпқа баратын сияқты. Бірақ ол хайп қатты бір айыпта емес сияқты. Егер Әбу Насыр Серіков Қазақстанда емес, Америка Құрама Штаттарында дүниеге келгенде, Лос-Анджелесте немесе Голливудта танымал жұлдыз болғанда, Әбу Насыр Серіковтің кинолары мынандай афишамен жарық көретін еді. Абеке, үш Рокки. Бұл кинода сіз осындай рөл сомдауыңыз мүмкін еді. Әрі қарай екінші кинода мистер и миссис Абеке. Сізге мынандай рөлдерде, бірақ мұрт қалыспаған бұл жерде. Бәрі орнында, егер Джолиді көрсеңіз, сіз жайнап жүретін едіңіз. Сонымен кеттік. Король Абеке, король Лев, иә? Әрі қарай Абеке Паук. Бұл жерде мұрт жауып қатты. Әрі қарай бізде тағы да бір кино афиша бар. Абеке и Құбыжық. Абеке мен Құбыжық. Бұл жерде Құбыжықтың рөлі сіз емес. Әрі қарай Абеке Сента. Мынандай образға қалай қарайсыз? Бірақ сіз Америкада туылып қалған жағдайда американдық жұлдыздар, олар міндетті түрде сіз олардың нанын жеп жатқан екен, олар Қазақстанға келіп
сіздің орныңызға киноға түсетін еді. Оның афишалары былай шығатын еді. Брат или брак. Или бред. Иә, брат или брак или бред. Бред. Екі. Немесе аташка на хайпе. Енді орнымызда отырып бір кішігірім ойын ойнайық. Ол енді сізге бір сынақ болуы мүмкін, бірақ сіз өзіңіздің таныс досыңызға жақындарыңыздың біреуі, бірақ ол міндетті түрде ел танитын жан болу керек. Соған қоңырау шалып Таразға тойға шақыру керек, тегін тойға. Сіз сол тегін тойға шақырып атқан кезде біз сізге мына жерден экран арқылы қосымша сөздер ұсынып отырамыз. Сол сөздерді айта отырып, әңгіменің арасына қоса отырып, ол жігітті, яғни танысыңызды тойға тегін Таразға көндіру керек. Сондай шеберлік қолыңыздан келсе, біз сізге супер аға деген мына заманда да лента сыйлаймыз. Мына заманда тегін бара ма екен өз адамда? Көрек, көрек. Кімді көндіруге болады? Мен енді Бауыржан Шодаға көп сұрақтар қойдыңыз ғой, мен Бауыржан Шодаға сол бауырларыма телефон шалып көрейін. Қайсысы? Қайсысының телефон қосылдыр соған? Бұл? Қуандық. Көрек Қуандыққа. Қуандықтың кришкісі Костя, біз Костя дейміз ғой. Менің шалым не дейді екен? Алло. Костя, ассалам алейкум. Уалейкум салам, брат, қалайсыздар? Үй шаман есен ба? Құдайға тәуба, ақырына ақырын, өздеріңіз, не жаңалық? Қуандық, мен анау арматура алып, үй салып жатырмын ғой, 30 тонна. О, қай жақтан құтты ғой? Неден, тау жақтан. Осы Алматыдан ма, жоғары жақ? Иә, жоғары жақтан, сияқтан. Қырғы ауылды қай жақ ол? Жоқ, мынау ненің бойынан, Ленинан жоғары, Достықтан жоғары қарай. О, жақсы ғой. 30 сотық жерге сол үш этажды үй салып жатырмын, подвалмен берілеті бар, анау бар. Соны кейін ана оны жиған мына мен қазір есек сатып терілерді Қытайға өткізіп жатырмын ғой. Ау. Есектерді сатып Қытайға мен анау көп ақша таптым ғой. Соны анау машинамның карбюраторы бұзылып қалды да мен үй салып жатқаннан кейін анау Таразда бір той береді да жолдас баланың. Соны мен ана жұмысшылардың қасында болмасам болады ғой, лекен қасымда анау бір қызбен танысқан өткенде. Сол мен қасымда болады да, сол мен 17-сі күні Таразға мен орма барыш, тегін бару керек болды да, себебі олар маған өткенде 20 вагон макарон жіберген, соны өткізіп, қазір үй салып жатырмын, ертең ақша түссе саған да көмектесемін ғой үй салуға. Ол қашан болушы еді? Осы 17-сіне, 30-сында деген ғой 17-сіне. Автобус дайын, автобустан бір автобуста өзің. Жоқ, 30-сы біз Талдықорғандамыз ғой, концертпеміз ғой. Қуандық өзінен басқа білесің ғой, ең ішіндегі Бауыржан Шодақ ішіндегі өзің таза өзің ғой. Жоқ, дұрыс қой, біз концертпен де афишаны мен сізге жіберейін қазір. Мен анау еще анау күн таң қурай, білесің ғой таң қурай? Иә. Сол анау екі вагон келген, ол өртеніп кетті да, сол мен анау Анталияға барам демаламыз дегенбіз ғой. Мен ойлағанмын, сізді Алматыда алып кетемін деп. Біз Алматы бәріміз Талдықорғанда кетіп бара жатырмыз ғой, бақыт бәріміз. Қай күндер? 29-шы? Жоқ, сол 26-сы кетеміз, ары Талдықорған, Семей, общем, онына дейін. Жоқ, мен анау ертең маған ақша түседі да, неден келген екен мен сразу қолыңа, қазір анау 30 вагон макарон сатқан екен, қолыңа сразу 10 мың долларды ұстатамын, брат. Жоқ, мен оны нетіп жатқан жоқпын, мен былай ақ сізбен бір күні бара салатын едім ғой. Просто афишаны беріп, бүгін табыстап шығып бара жатырмыз. Бұдырық болмайды деп аналар хабарды берсе, мен сізге сразу звондаймын. Рахмет, Алланың жазасын, брат. Иә, иә, конечно, салып қойдым мен. Сен еркексің ғой, брат. Хорошо, хорошо. Болмайды десе, мен сразу өзім звондаймын. Алланың жазасын, брат. Иә. Рахмет, рахмет. Өшіріп қойды олым, репетицияда кет. Мен айттым ғой, шалым жаман сөз айтпайды. Қандай керемет. Красавчик, красавчик. Мынадай достық аға мен інінің ортасында айтып жатыр. Брат, әңгіме жоқ, жоқ деп барам, тегін барам деп жатыр. Қошемет көрсетіп айтшы. Абеке,
Мынау Аташкана хайпы киносунда атаның амал жоқ хайпқа барған үшін мәжбүр болып сол рөлін сомдадың. Ал былайғы шын өмірде хайпқа бара аласың ба? Бола ма хайп жасауға? Не, оны білмедім. Жасауыңыз да мүмкін, жасамауыңыз да мүмкін. Ол да, я. Біз дұрыс айтасыз. Онда былай біздің шартымыз. Біз қазір бір шарт қоямыз. Егер сол шартты орындасаң, орындадың, орындамасаң, мұртыңды алып тастайсың. Қалай дейсің? Мен аламайым, себебі мен кинода түсіп жатқанда қазір мына осы мұртпен түсіп жатырмын. Оны мен алсам ертең жапсырған мұрт, мұндай мұрт болмайды ғой. Онда шақырып аласыңдар да осындай қиын нелерді қоясыңдар да маған. Онда шартты орындау керек. Дәл қазір сіз Қайрат Нұртастың Instagram парақшасына кіріп, соңғы салған суретінің астына ақша десе өлесің деп жазып отыр. Мен кешірім сұраймын, онда жазбаймын, себебі ол мен өзім өнер адамы болған екен, оның қалай көтерілген, ол қалай сахнада жұмыс істеген, әлі жұмыс істеп жүргенін көріп, егер де біз өнер адамдары сөйтіп өз өзімізді солай көре алмай жатсақ, ондай жаман сөз жазатын болса, онда бізді кім сыйлайды? Сондықтан да мен онда ештеңкеге барамын. Ел түсінбей қалуы мүмкін дейсің ба? Иә. Түсінбейтінбіз мен оны. Өз өзімізді алақанымызға салмасақ, мына қамшының сабындай ғана өмірде біз солай жазатын болса, халық не ойламайды? Сондықтан да мен кешірім сұраймын, ондай неге бара алмаймын. Онда шартты өзгертеміз, әбеке. Егер олай жазбайтын болсаң, қазір бір жас қыздың мұртыңды алмайсың ғой. Шашын аламыз. Не шашын аласың, не мұртыңды аласың. Бір қыздар бар ма? Келіңдерші, келе қойшы қызым. Мына қыздың қандай керемет шаш. Жарнамаға түсетін шаш. Жарнаманың сұрақтар қызық-қызық, сонда не қоясыздар да, ол енді шарттарды. Иә, шарттарды. Мен де енді көрейік, мұрт алу оңай ма, хайп қой, қыздың шашын алу оңай ма. Бірақ енді мен ойлаймын, әбекеңді мен өзім жақсы танимын. Әбекеңнің жүрегі жұмсақ адам ретінде. Бірақ мен армияда шаш алғанымда жүрегі жеңіл адам ретінде қыздың шашына тиіспейді. Есесіне сіздер қазір Әбунасыр ағаның мұрт алғанын көресіздер. Мұртсыз қалады әбекең. Мұртын алады. Мұртсыз қалады. Сонымен бүгін бізде қойшы әбеке. Иә. Қалжыңды өлтіріп үйренген адам мұртты алып тастау. Ал ал. Ей, ей, әбеке негізі мұртты алады деп жаңа келістік қой гримеркада. Әбеке, вы что издеваетесь? Вы издеваетесь, что ли? Вы что, серьезно меня побрили? Е, сендер естерің дұрыс па мынау неме? Жоқ, алмаймыз дедік қой, сіз просто әшейін айтасыз да сценарийда. Вы что, реально, ребята, вы меня побрили, что ли? Не, мынау сендер естерің дұрыс па, шашын алып тастадық қой. Жоқ, біз басында айттық қой сізге гримеркада жаңа келіскен кезде дайындалыңыз. Е, Дәулет, режиссер қайда? А, айтпақшы, дәл қазір біздің тілшіміз Ақпөпе Әбдіраш Астана қаласында жауап отыршы. Астана қаласында Астана командасы және Манчестер командасы жап дедің ғой, Лига Европа ойнап жатыр. Көрейік қалай болады. Сәлем, сәлем. Бүгін біз Нұрсұлтан қаласынан арнайы репортаж жасап тұрмыз. Европа лигасының ойыны өтіп жатыр. Ал қазір алаңда Астана клубы мен Манчестер Юнайтед клубтарының арасында ойын өтіп жатыр. Ал кеттік тамашалаймыз. Бірінші гол сіздерге қандай көңіл күй сыйлады? Жаман. Күшті, күшті! Қай жері күшті, біз ұтылып жатырмыз ғой. Астана ұтса күшті. Астана ұтса вообще тема. Ай, Айче, we love you! We love you, Айче! Айче! We love you, Айче! Айче! Футболкасын сұрап тұр екен. Аты кім наның? Баланың. Мейсон. Гринвуд, да? Гринвуд, да? Гринвуд.
Смотрите, блин, я же на казахском веду программу, господи. Харамез. Енді айтыңызшы, Манчестер Юнайтедтің тренері жас топты алып келді. Неге олай алып келді оларды? Мүмкін ол ойлаған шығар, біз по-любому Астананы жеңіп кетеміз, қандай состав болса да. Не, ну да, конечно, я в принципе, как Астана до этого играла, можно было жен футболистов, как писали же, можно было жен болельщиков отправить. Мына бүгін деген жаңалық шықты да, тренер айтады, жас ойыншыларды алып келіпті Манчестерден. Ол қалай, олар өздері біліп тұр ма, сонда жеңіп кететін Астананы? He's dogs in his own country, could be worse. Could be scouts, he's seen rats in his council. Сонымен, құрметті әбеке, сізге бір сұрақтар қоямын. Ол сұрақтардың жауабы әлемде жоқ. Ешкім ойлап таппаған, вообще жоқ. Бірақ сіз өз ойыңызбен жауап беруге тырсасыз. Бұл сіздің жауап болсын. Сонымен, қайсысы бірінші пайда болды, жұмыртқа немесе тауық? Екеуде. Екеу бірге. Магнит неге тартады? Сол тартады ол. Ол тартқан жақсы көреді. Жақсылыққа тартады. Кеттік. Балық тез жүрсе терлей ма? Ол өзі тер, постоянно терлеп жүреді ғой өзі. Ага. Дәрілер қай жерің ауырып тұрғанын қайдан біледі? Дәрі өзі тауып алады. Құстар жылы жақтың қайда екенін қайдан біледі? Оларды компас бар ғой. Адам неге түс көреді? Түс көреді, себебі ол ми болған екен, түс көреді, ми жоқ болса қалай көреді? Рахмет, бұл айналдырған осы алты сұрақ. Әлемде жауап жоқ. Абу Насыр, мен соңғы сұрағымды қойып, аяқтағым келіп отыр. Тағы да еш сұхбатта ешкімнен сұрамаған сұрағыммен аяқтайын. Қайда бара жатырсың? Бір сағаттан кейін не істейсің? Мен пробкаға бара жатырмын. Пробкадан шығып, пробкаға барамын. Сонымен құрметті Сәлем шоу бағдарламасының көрермендері, бүгін бізде қонақта болған супер актер Абу Насыр Серіков. Ал біз сіздермен келесі видеоға дейін көріскенше дейміз.